Өмір сүруді үйренудің жалғыз жолы. Нора оянғанда төсегінде жатыр екен. Сағатына қарады, 12-ден 1 минут кетіпті. Жарықты жақты, иә, тура өз өмірі. Тек бұл өмірде Вольтер тірі болғандықтан бақытсыз емес. Өз Вольтері. Ол қайда екен? Вольтс? Төсегінен тұрды. Вольтс? Пәтердің ішін қарап шықты, мысығын таппады. Терезені жаңбыр сабалап тұр, ештеңе өзгермеген. Күйзеліске қарсы ішіп жүрген дәрісінің жаңа қорабы ас үйдегі үстелде жатыр. Қабырғаға сүйеулі тұрған электр пианиносы үнсіз. Вольти, юкка ағашы мен кішкентай 3 кактусы, кітап сөресіндегі философиялық кітаптары мен романдары, сол күйі бетін ашпаған йога нұсқаулығы, рок әншілерінің өмірбаяны мен ғылыми танымдық кітаптар бәрі сол қалпы. Мұқабасында акуланың суреті бар ескі National Geographic журналы мен баяғыда шыққан LA журналы. Оны Райан Беллидің сұхбатына бола сатып алған. Бұл кеткелі ештеңе өзгермеген. Мысықтың ыдысына тамақ толы. Нора мысығын іздеп шақыра берді. Қайтадан жатын бөлмесіне кіріп, төсегінің астын қарағанда мысықты көрді. Вольтс? Мысық қыбырсыз жатыр. Қолын созып еді, жетпеді. Төсегін жылжытты. Вольти, келе ғой, бері кел, деп сыбырлады. Қолына алғанда мысықтың мұздай денесін ұстап түршікті. Шақырғанда келмегені түсінікті болды. Таңданып әрі қайғырып үлгерді. Түн ортасында кітапханаға дереу оралды. Миссис Сәлім жайлы креслоға жайғасып, кітап оқудың қызығына түсіп кетіпті. Түсінбедім, деді Нора. Миссис Сәлім кітаптан бас көтермей сөйледі. Әлі қалай түсініксіз жайтқа куә боласың. Вольтер тірі болатын өмірге барайыншы дедім ғой. Олай демедің. О не дегеніңіз? Миссис Сәлім кітабын жапты. Мысығымды далаға шығармайтын болсам дедің. Ол мүлде басқа нәрсе. Қалай? Солай, мүлде басқа. Ол тірі болатын өмірге барайын десен, тілегіңді орындай алмас едім. Неге? Ондай өмір жоқ. Өмірдің барлық нұсқасы бар деп ойлап едім. Орындалуы мүмкін өмірге бара аласың. Біле білсен, Вольтер рестриктивті кардиомиопатия дертімен ауырды. Миссис Сәлім кітаптан ежіктеп оқыды. Туғанда жүрегінде ақау болған, әдетте мұндай сырқаты барлар көп жасамайтын. Бірақ оны көлік қағып кетті ғой. Нора, жолда өлу мен көлік қағуды шатастырма. Тұрақты өмірінде Вольтер өте ұзақ өмір сүрді. Жаңа ғана сен барып келген өмірде 3 сағат бұрын көз жұмған еді. Балалық шағы ауыр өтсе де сенімен өткізген жылдары өмірінің ең бақытты сәттері болды. Басқа өмірлерде Вольтер дәл сондай бақытты емес, соны есіне сақта. Әлгінде оның атын да білмейтін едіңіз. Рестриктив бір бәле дегенді қайдан шығардыңыз? Атын білдім, әлгінде деген уақыт жоқ. Сағатына қарашы, уақыт өзгермеді. Неге алдадыңыз? Алдағаным жоқ. Мысығының аты кім деп сұрадым. Оның атын білмеймін демедім. Айырмасын түсіндің бе? Оның атын айтқанда жүрегін жылайтынын білдім. Нора ашуланды. Мұныңыз тіпті безбүйректік қой. Вольтс өліп қалғанын біле тұра, мені ана өмірге әдейі жібердіңіз. Вольтс өлген екен. Ештеңе өзгермеді. Миссис Сәлімнің көзі күлмең ете қалды. Өзін өзгердің ғой? Не үшін? Бұдан былай өзіңді айыптап мысығыма жаман қарадың деп қиналмайсың. Ең жақсы қожайын болдың. Мысықтар да одан артық нәрсе тілемес еді. Ол да сені жақсы көрді. Сондықтан өлігін көрсеткісі келмеді. Мысықтар өлетін сәтін біледі. Уақыты жеткенде дайындалады. Вольтер талқаны таусылғанын түсінгенде сыртқа шығып кетті. Нора оның сөзін қорытуға тырысты. Көшеде жатқан мысығын көргенде денесі мыжылмаған еді, жарасы да болмады. Әш, көлік қағып кетті дегесін соның нұсқасына жабысып қалды. Жол бойында жатқан мысық машина қаққан соң ғана өлуі мүмкін деп сенді. Хирург солай болса, медицинадан хабары жоқ адам илана салады. 2-ге 2-ні қоссаң, жол апатына тең. Байғұс Вольтс, деп күрсінді Нора. Миссис Сәлім сабақты түсінген шәкіртіне сүйсінген, ұстаздай жымиды. Ол сені жақсы көретін, Нора. Ең жақсы қожайын болдым деп сен. Бар, өкініштер кітабының соңғы бетін қарашы. Нора еденде жатқан кітапқа қарады. Оның қасына тізерлеп отырды. Бетін ашқым келмейді. Қорықпа, бұл жолы ештеңе болмайды, соңғы бетті ашсан жеткілікті. Нора кітаптың соңғы бетін ашқанда, ең соңғы өкініші
Вольтерге дұрыс қарамағаныма өкінемін деген жазу өшіп бара жатқанын көрді. Әріптер тұманға сіңген бейтаныстай алыстап көрінбей кетті. Басқа өкінішті оқып қоймау үшін Нора кітапты тез жаба салды. Көрдің бе, кейде өкініштер шындыққа жанаспайды. Өкініштің өзі әшейін. Кітапханашы тиісті сөз іздеп кідірді. Толған шатпырақ. Нора мектепте оқыған сәтін еске салды. Миссис Эльм ол кезде де шатпырақ деуші ме еді деп ойланды. Мұндай сөзді оның аузынан ешқашан естімепті. Вольтсон тірі болмайтынын біле тұра, сол өмірге мені неге жібердіңіз, соны түсінбеймін. Айта салмадыңыз ба, мысығына жақсы қожайын болдым десеңіз жеткілікті еді. Несіне бардым? Нора, кейде тәлім алу үшін сол өмірді сүру керек. Қатал екенсіз. Отыр, деді миссис Эльм. Жайғас, еденде тізерлеп отырғаның ыңғайсыз ғой. Нора артына қарап еді, орындық пайда болды. Қызыл ағаштан жасалған көне орындық былғарымен қапталған Эдуард стилінде болса керек, шынтақ қойғышында кітап қоюға арналған жез тұғыры бар. Демалып ал. Нора орындыққа отырды, сағатына қарады. Қанша уақыт өтсе де сағат тілі 12-ні көрсетуден танбады. Маған осының бәрі еш ұнап тұрған жоқ. Мұң мен шерге толы бір өмір сүргенім жетер. Қайта-қайта тәуекел еткеннен не ұтамын? Жарайды. Миссис Эльм иығын қиқаң еткізді. Немене? Ештеңе істемейік, өмірлерін жазылған кітаптарға толы сөрелерге қарап отыра бер деймін. Миссис Эльм тағы бір ойын бастаған сияқты. Нора оның ырқына көне салды. Мейлі. Нора, жай отыр. Миссис Эльм қайтадан кітапқа үңілді. Оның кітапты оқи алатыны, бірақ ондағы өмірлерді сүрмейтіні Нораға әділетсіздік болып көрінді. Уақыт өтіп жатыр, дұрысы Нораға солай көрінді, бірақ сағат тілі жылжымады. Кітапханада отырғанда шаршау, қарын ашу, шөлдеу дегенді білмейді екенсің. Әйтсе де Нора зеріге бастады. Уақыт өткен сайын айналасында кітаптарға қызығушылық пайда болды. Кітапханада тұрып кітап парақтамаудан өткен азап жоқ шығар. Менің бақытты өмірім сипатталған кітапты бере алмайсыз ба? Деп сұрады ол кенет. Кітапхана ондай заңдылыққа бағынбайды. Нора сұрағын өзгертті. Өмірлерінің көбінде қазір ұйықтап жатқан шығармын. Көпшілігінде ұйқыдасың. Одан кейін не болады? Ұйықтап жатырсың, сол өмірде оянасың. Уайымдамайтын ештеңе жоқ. Уайымдайтын ештеңе жоқ. Бұл нұсқа ұнамаса, басқа белдеуге барып көрсем болады. Не үшін? Енді қазір жер шарының барлық бөлігінде түн емес қой. Немене? Сен өмір сүретін әлемдер саны шексіз деймін. Олардың бәрі Гринвич уақытына бағынбайтынын білетін шығарсың. Білемін, деді Нора. Кітапханашының жетегіне еріп бара жатқанын сезді. Тағы бір өмірді байқап көргісі келді. Өркешті киттерді ойлады. Ана өмірде Изидің хабарламасына жауап бермегені есіне түсті. Изимен бірге Австралияға барсам деймін. Ол жақтағы өмірім қалай болатыны қызық болып тұр. Жақсы таңдау. Не? Жақсы өмір сүремін бе? Жоқ, олай демедім. Таңдау жасауды үйрене бастадың деймін. Демек нашар өмір ғой. Олай деп те айтпадым. Сөрелер қайтадан қозғалды да тез тоқтады. Иә, мына кітап қой. Миссис Эльм төмен жақтағы екінші сөреден бір кітапты алды. Нора өзіне еш айырмасы жоқтай көрінген кітаптар арасынан кітапханашының қажет өмірді қиналмай тапқанына таң қалды. Туған күн сыйлығындай кітапты мейірлене табыстады. Ала ғой, әрі қарай не істеу керегін білесің. Нора күмілжіді. Ал өліп қалған болсам ше? Түсінбедім. Басқа өмірді айтам, осы жасыма жетпей ертерек өліп қалған өмірлерім де бар шығар? Миссис Эльм қасын керді. Өзінде соны қаламадың ба? Иә, бірақ... Иә, осы жасына жетпей не салған талай өмірім бар. Жол апаты, есірткіні мөлшерден тыс шегу, суға бату, тамақтан улану, алмаға қақалып қалу, печеньеге қақалып қалу, веган хот-догке қақалу, веган емес хот-догке қақалу, жұқтыруға болатын аурудың бәрін жұқтырып өлу, кез келген уақытта өлуге болатын тәсілдің бәрімен өліп көрдің. Сонда кітапты ашқан бетте өліп қалуы мүмкін бе? Жоқ, кітапты аша сала өле алмайсың. Вольтердің тағдыры сияқты мұндағы өмірлердің бәрі сүруге болатын өмірлер. Яғни, бұл өмірде өлуін мүмкін, бірақ оған кірмей тұрып өлмейсің. Түн ортасындағы кітапхана елестер мекені емес, мүрделер кітапханасы да емес. Бұл мүмкіндіктер кітапханасы, өлім мен мүмкіндік кереғар ұғымдар. Түсіндің бе? Иә, Нора қолындағы кітапқа қарады, жапырақ түстес жасыл.
Жұмсақ мұқабаға тағы да ірі қаріппен «Менің өмірім» деп жазылыпты. Басқа меңзеу жоғы өкінішті ақ. Нора кітапты ашып бос парақты көрді. Әрі қарай не боларын болжай алмай келесі бетті аударды. Бүгін бассейнде адамдар әдеттегіден көп екен. Жаңа өмір басталды.